Алматы алғаш рет ғажайып қазақ үй атты әлеуметтік дүкен ашылды. Мүмкіндігі шектеулі жандар жасаған бұйымдарды сататын орынның ашылуына Арди орталығы мұрындық болған. Шығармашылық шеберханасында 30-дан аса жан еңбек етеді. Бұрын олар өз бұйымдарын ғаламтор арқылы саудалап келген еді. Енді картиналар мен әшекей бұйымдар мен тоқылған заттар түрлі ойыншықтарды осы дүкеннен сатып алуға болады. Бұл жоба мүгедектердің қоғамда өз орнын табуына көмектеседі дейді жоба жетекшісі. Бұл жерде біз деген көптеген өзіміздің қолөнерімізді халықтың назарына ұсынып отырмыз. Бүгінгі мерекеде менің және менің көптеген құрбыларымның қолөнер бұйымдары қойылған. Бұл көрмені ұйымдастырып отырған Ардиге көп-көп рахметімді айтам, көп-көп алғысымды айтам. Сонымен қатар бүгінгі көрмеге қатысып жатқан барлық достарыма сәттілік тілеймін. Жоба кең ауқым алып қоғамның әр мүшесі осы заттарды сатып алу арқылы қайырымдылыққа үлес қосса дейміз.